Operatör şirketleri tayin bolsa, DJ tayin bolsa, şaslarımız tayin, biz tayin. Olay bolsa hürmetli mimarlar, şaslar toyumuzu başlayımız. Dikkat! Bugün bas rollerde kelin men kuyu, kaynata men yeni, kuda men kudagay, ağayım men jora joldas, kurbu kurdaslar. Epizodlarda kamerası fotoğraf, ansambilçiler, spiskige akşı jazdırmayı kegeller, jene şakırılmagan mayda şüyde konaklar. Bugüngü toy özü cevabı gelen atlı serialımızga hoş gelipsiz. Sizden hizmetinizde Tamada Sergio. Assalamu alaikum şunbay koşu kolak istilimi yatır. Sergio'm geldi bugün, bugün bahtlı günüm. Yıka şans taptı bugün, ölüm ölmek şubun. Bugün toy zor boladı, hamilen kirli doladı. Joralar mıydı? Ağayın kuzdan hamlesi mıydı? Oralar mıydı? Dayılar mıydı? Olsa olmasa hamlesi mıydı? Hoş neyin? Spiskiden hemen ötken basa toydu jaudığa. Assalamu alaikum! Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hürmetli atalar, hürmetli apalar, hürmetli ağalar, hürmetli dostlar. Hollas aytkanda hürmetli mimarlar. Bugünkü toyumuzga hoş gelipsizler. Bugün mine Şınbay rayonunda ülken kuvanç, ülken toy yağını etkamızı bugün Nağmetullayplar şağırağında ullu toy bulup atır. Bugün mine Ametcan ağamış ene de Zavre Şapamız, Katar'da kulları, Bahtiyar'da ilendirip, yel halkı toy verip, Şasıl Gölerden patiyasını alıp, kalamızdağı en aldağı payısılı kamşıraylı restoranlarının biri, Muzaffar restoranda gümürle toy verip atır, toylar on bolsın ağayın. Ay rahmet, şapalakta için şey vay bu Muzaffar restoran mimarlarımız solu kelip otur. Bırak şapalaktın da olsa slavi bolup otur. Hürmetli mimarlar, bugün mine Bahtiyar men Ulbosunun ömüründe bir mertebe bolatın toy. Bugünkü toy başkaça bolup ötsün, şov bolup ötsün. Bärşi mimarlarımız ornumuzdan turak çıkana. Ağalarımız, apalarımız, bugünkü toyxanamızı toldırıp otkan mimarlarımız. Bärşimiz ornumuzdan turamız gana. Bärşemiz, ornumuzdan turak. Arkı şette, ağalarımız, apa. Hämimiz ornumuzdan turak çıkana. Hazır toydun basında bir satka kelisip alayık. Bugünkü toyxanamız ek kattalga bölünüp turdu, yani on kattal men şep kattal. Toydun akırına deyin bir-birinizge prototip bolasız. Kalay sonda, on kattal aytat bizler jakta pozitivni konaklar kegen. Bugün toydu bizler on kattal kızdıramız deyin. Şep kattal aytat kateleses sizler deyin. Bizler sizlerden hem küşlümüz deyin. Yendi sonu hazır bilip alayık. Hazır on kattal şapalak deyme on kattal şapalak uramız, şep kattal tınıştıramız. Kayakta pozitifli konaklarımız bar eken bilip alayık. On kaptal ayqay şu şapalak. Yani bura kızdın dağız çıktı boğan. Şep kaptal kanday boladın korsetek şapalak. Şep kaptal ayqay şu şapalak. Ay maalesef rahmet. Olay basa hürmetli mimarlar orınlarınızdan tırgangalda şapalak tırgangalda. Bugünkü toyamızdan şasatasıgan malikasına aynalgan. Bahtiyar şöyle de yol bozsunda. Hol şapalaklar, sazlı sövbetler men...
kala korka adamlar alayım üyünde künde toy bolsun. Rahmet hürmet mimalar, olay basa ortağımızga bugünkü Bahtiyar dostumuzun Akeşan'ı ve Anacan'ı ortağımızga mürat ediş. Ahmetcan ağamız, Sevreş apamız, kileşi meyren kasıma. Akeşan'ımız ve Anacan'ımız bugünkü toyu da beri batkan. Assalamu aleyküm. Toylar hong bolsun. Ahmetcan ağa toylar hong bolsun. Şaslar bahtlı bolsun deyimiz. Yine bir zat sorayış. Ahmetcan ağa, bugünkü toydan zor bulup otuğun kaleyimiz be? Kuda olaydı. Kaleyimiz be? Kaleyiz. Oo, maladis. Anacan, Zerreş apa, bugünkü toyunun zor bulup otuğun kaleyimiz be? Ava, ava, ava. Ey can, Nasrin'e de gümüne yüzümüz, yüküz bulup ne Anacan'ımızda. Yine bugünkü toyunun zor bulup otuşun, bugünkü toyumuzun yani iyileri. Akeşan'ımız ve Anacan'ımız bugünkü toyda ortada ne istiyor gerek? Ne istiyor gerek? Bilmeye kaldım o. Ne kılıyor gerek? Kızmette bolu gerek. Hadi. Papa, bugünkü toydan zor bulup otuşun, bugünkü toydan iyileri, Akeşan'ımız, Anacan'ımız ortamızda ne istiyor gerek? Kendimiz ya babalar kutu babamız gerek. Tamam kılavını, babalar kozu kubuları yedik, kendine aç patiye veririz. Onu bir patlayalım. Ya o patiye bulabilirdi ağa. Kim bilir? Bugünkü toydu Akeşan'ımız ve Anacan'ımız ortada ne istiyor gerek? Kim aytat? He? Patiye katı. Patiye birle birin. Hizmette katı. Kim bilir? O mene malan desne ağamız. Нам деватыр ғой. Не қылу керек? Тойды ашып беру керек. Ашып береді ғой, енді одан басқа не істеу керек? Ол ашып береді ғой болды. Ой, қате аға. Кім біледі? О, міне. Не қылу керек? Не қылу керек, әкежан? Тәтті. Ассаламу алейкум. Ау, аға, мен кейін беремін тілекке. Bugün toy zor bulup otuşun, bugünkü toyun iyileri Akeşan'ımız, Anacan'ımız ortada ne istese bugünkü toy zor bulat. Şahin kim? Ne kılı gürek? Oynap kılı gürek. Şapala kur şapamızla bile, maladis. Ortada oynav gürek. Bugünkü toyun iyileri ortada oynav atsa kelgen mimarlar, vay bu toyun iyileri oynav jür. Bizler odan da şahsı oynayık deyip bugünkü toy zor bulup otu. Dur semes be. Yendi mağanda kılamız. Есіктің аржағында тұрамыз. Анашан, біз бірінші сізді шақыраман. Барынша ойнап келесіз. Бүгін ұлыңыздың өмірінде бір мәрте болатын той. Одан кейін папа сізді шақыраман. Барын, ане қапар. Ане қапар. Ане қапар. Есіктің аржағында тұрыңызшы. Амет аға, барамыз аржаққа. О, ане. Зәуреш апа, бірінші сізді шақырам. Ағамсыз тұрыңыз. Құрметті мемалар, бүгінгі Әкежанымыз ве Анажанымызды сынап мес, силап келген мемалар орнымыздан тұрып шапала құрып күтіп олайықшы қане бүгінгі Әкежанымыз ве Анажан. Орнымыздан тұрамыз, өзім айтыма, орнымыздан тұрайық қане. Бүгінгі Әкежанымыз ве Анажанымызды басқасын, басқаша нәстіріне де күтіп алатынын боламыз. Зәруш апа тайын ба? Олай болса құрметті мемалар, сіздердің қолы шапалақларыңызбен Бақтияр достымыздың Анажаны. Зәуреш Анажанымыз музыка ойнап келеміз кетті! Сәл! Жаным, кешінерге Анажан. Ортамызға келеміз. Ойыны ұнаған болса шапала құрайыш қане. Молодец, мама. Айыр тұстадыңызды кәдімгідей. Папа дайын ба? Олай болса ортамызға Бақтияр достымыздың Әкежаны. Әмитжан ағамыз музыка кетті. Anda turnalar baradı, ayran taşıdır da çabadı. Şasımı sekiz geçiyorlar, balalarımı da karadı. Balalıkta eski alanlar, şıdır da şaska. Sen! Hey! Koy şiş! O, biz oynamadır o. Gülüyor musun sizlerge? Oyun onu kalmasa şapala kuruyor şişkaya.
Молодец. Ортамызды ашамыз. Ортамыз ашайк болду. Ашайк, молодец. Папа, мынерге келемиз. Анаша мынерге келемиз. Молодец. Энди бир суроо бериш. Бүгүнкү бактияр улуңуз. Мама балама, папа балама. А кичкентай кезде эркелететин эди. Папасынын баласы, мамасынын баласы деп. Ким бала? Доро. Ким бала? Папа балама, мама бала? Атасынын баласы болот. Папасынын баласы. Папасынын баласы. Ким бала? Папасының, мамасының баласы. Біреуін айтын. Мама бала. Мен өзім папам баласымын. Мамалар. Мамасы. Я, сіз мама бала дедіңіз бе? Сіз папа бала дедіңіз. Молодец. Қазір ортада семейне ерегесі болып отыр. Кімнің баласы екенін шешіп алайық. Үйде кім басылық екенін шешіп алайық бірінші. Кім кімнің айтқанын тыңлайды? Кім бала? Papa babası. Kim bala? Papa babası. Молодец, шабалақ мы. Оо, мен. Ахмет жана. Неше жыл болды апам мен семья құрғаныңызға? Ой, енді о, қайда бабалар? Жыл, я, үйленген жылын білетін шығарсын. Айтпа, айтпа. О, 30 жылдан өтті. Неше? 40 жыл болды. 40 жыл? Неше жыл болды, мама? 40 жыл болды. 60 жыл болды. 60 жыл. 20 жыл қақта жүрсін. 20 жыл қақта жүрсін. Тұрмыс құрғаныңызға, семья болғаныңызға 60 жыл ма? Көрдің ба не? Мамам білетіні. 40 жыл дейді. 20 жыл қақта жүрсің сен? Молодец. Құрметті мемалар, көрдіңіз ба? Тұрмыс құрған, семья болғанына 60 жыл болған екен, үйде папа басылық. Шапала құрып қойшы міне. Бақтияр, саған да папаң жолын берсін. Үйде өмір бақи сен басылық бол. Дұрыс емес пе? Рахмет. Әке жанымыз бен ана жанымыз алдымызда аман болсын дегелі бір қаттылау шапала құрып қош қана. Рахмет. Енді ортамызға бүгінгі тойымызды ашып алу үшін жасырген ағаларымыз, апаларымызды мәрәт ететін боламыз. Ортамызда Мамутжан ағамызды ортамызға мәрәт етеміз. Келеміз. Келмеді ме? Ортамызда Азат ағамыз келді ме? Азат ағамыз келеміз ортамызға. Арзыгүл апамыз, Анар апамыз, Көшкін ағамыз, Марияш апамыз. Ортада жасылған апаларымыз кішкентай отыр бол. Отыра берім. Орларымызда тұрып алайық, айтшы бір мен, болды. Рахмет. Болды, болды. Апам мына ортаны айтшы бірейін, камера шығарларға арқайын тұра берім. Мен құлағыма бір ауыз айтшы берсеңіз, шақырып тұра беремін. Алдыма шығып, ұйтып, мынаны жаз, ананы жаз демей ақ қой, ағаларымыз, апаларымыз. Рахмет, ортамызда Азат ағамызды мәрәт етеміз. Амангүл апамыз, Арзыгүл апамыз, Тазагүл апамыз, Анар апамыз, Көшкін ағамыз, Гүлнара апамыз, Марияш апамыз, Сағынбай ағамыз, Байғат апамыз, Құда құдағайлар тәрептен. Және де ортамызда Құда құдағайлар тәрептен Ұрсан ағамыз, Гүләйім апамыз бар. Жастарымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы. Тимур ағамыз, Мейіргүл апамызды ортамызға мәрәт етеміз. Келеміз. Өтімен естіпеген ағаларымыз, апаларымыз болса. Азат ағамыз келеміз ортамызға. Амангүл апамыз, Арзыгүл апамыз, Тазагүл апамыз, Гүлнара апамыз, Анар апамыз, Көшкін ағамыз, Марияш апамыз, Сағынбай ағамыз, Парахат ағаларымыз. Келеміз ортамызға. Бажасы Үрсем аға келейік ортаға. Келейік ортамызға. Ағаларымыз, апаларымыз. Келем.
Azat ağamız geldi mi? Azat ağa barısı ve toylar hong olsun deyimiz. Amangül apamız, Arzgül apamız. Amangül apa bar, Arzgül apa. Barısı ve... Barı bolsanız hongunuzu kötürüp durun, alacağız bitpik. Barla balayık mektepteki dey. Rahmet. Tazagül apamız ve Gülnar apamız. Tazagül apa bar, Gülnar apamız. Gülnar apamız kelemiz ortamızga. Gülnar apa, kelemiz ortamızga. Ayta bilsin mi? Boldu, boldu Gülnar apa. Anar apamız geldi mi? Anar apamız var. Kuşkun ağamız. Maria şapamız geldi mi? Maria, ooo, mene, barına şükür. Sağınbay ağamız, Parakat ağamız. Kuda kuda koylar tariften, ağalarımız. Sağınbay ağa, Parakat ağamız. Var mı? Sağınbay ağamız var, Parakat ağamız var. Şene de bugünkü Bahtiyar dostumuzun atanası, Ahmetcan ağamız, Sevriş ağamız. Ketip kalmadık o. Var mı? Kuda kuda koylarımızdan Orslan ağamız, Gülayim apamız. Gülayim apamız var, Orslan ağa kayda. Orslan ağamız var mı? Rahmet. Olay basa hürmetli mimalık atıbaramız ortağımızda aratamız. Ortağımızda şasılgın ağamızdan şahsı bir tüleyi kestetim bulamız. Turu jolga tartıp bigin talayın ağaların bar ayamaytın kengesin. Şas ülkenge söz berik ağayın. Şas ülkensiz ıs basat demesin deyimiz ortağımızda. Azat ağamızdan şahsı bir tüleyi kestetimiz. Azat ağa toylar boğun bolsun. Kayda getip kalıp var mı? Azat ağa kilik ortağımızda. Toylar hong basın, ol kızımızga şaksı bir tüleyiniz. Assalamu aleyküm konaklar. Bugün mineke, ben Ahmetcan, Zavreş yenge'nin jası, balların esinde oturken. Men büyüdü jası gün emes mi? Men jası gün apalarımdan verim mi? Birinci apalarım basa besim mi? Hürmetli konaklar, hem kuda kuda gaylar. Dayımına balamız, bayram, kelinimiz, tıptılı ayday, şarkırap durgan kelinimiz baktılı bolsın. Kudayım özlerine önü özüp, katınasıklarız mangı bolsın. Mına toylar on bola versin. Bar şey oturgan karagözlerden şanıraklarının bärine ısı toylar büyüra versin kudayım. Olsun day tamaşalap. Oynap, külüp, densaulıktın arkasında şalkıp tasıp jüre beru nasip etsin. Barşeğinizde de kuda-kudağaylar kutlu olsun. Ajağa aldımda amen, aman jürgesen. Kişen benen birge ten qatay, ten gülp. Kudayımına ul kızların rahatın görüp, olardan aklık, şaulık suyu nasip etsin kudayım. Barşeğinizde su aklık, şaulık suyuge jetkersin. Aman sağ barıp gelip jüre versin. Kazakistan, Karalpakistan aralıklarına. Barşeğinizde oğun bolsun. Rahmet, taza gül apamızga şapala kurup koyayım, hürmetli mimarlar. Rahmet. Au apa. Biz kızın adından, ooo, mene maladez mene. Maladez, vaqtı sözbay, hemimiz kosulup, ooo, rahmet. Olay bolsa ortamızda, Azat ağamız aytamız ba? Yer adamını endi aytu kerek koy endi ortada, birin dürüs emes ba? Apalarımız ba? Rahmet, ortamızda mine Maria şapamız var. Apa diye uyalamız, 18 yaşar kızday bu kuyenden tüpelem köz tiymesin deyip koyamız. Keulüğünüzdeki şahsı tilekler. Assalamu aleyküm, kadirli konaklar. Bugünkü toydun en ülken şebefşi, Jezdem Ahmet, Jezdem menen Zavreş apamının Olu Bahtiyar kelini ulbostun kosulup atırgan ham sünnet toy berilip atır eken kudayım toylar toylarga alatsın. Kelgen kudagaylardın kademlerine nur jawsın, gözlerinen önüp ösün. Eldin eleuli, kalktın kaleuli eki jakka teñdey kızmeti berip bir mehriban ul menen kelin, kız menen kuyeu bolsun. Eki jakta oynap, külüp, jaynap, jasnap jüre bersin. Davay ura! Rahmet, şapala kurup koyamız bari şapamızga. Rahmet, yine ortamızda bugün mine Gülayim aşpamız var, kuda kuda gaylar tariften. Toylar hong bolsun deyimiz. Hormetli konaklar, toylar, toylarga ulasın, eki jas baktlı bolsun. Özünün önü bolsun, eki jakka hizmeti buyursun.
öbürlü şöbürlü olsun. Ben şu ahlak kızımda uzatıp, şağılık görüp atıp, sizlerden şu nelerge jetkizsin. Toylar toylarga ulaşsın, bakıtlı olsun. Merimli olsun. Hizmeti hiç yakka büyürsün. Közden, tilden aman olsun. Su bölesin, jala bölesin, ot bölesine saklağay. Parvardigar öz panahında asırağay. Pirim batma perişteler aumen degey. Atavalarının ruhları kollap kuatlağay. Amin üyinde sonday jaksı niyetler toylar bola versin, bakıtlı olsun. Hay rahmet. Ortamızda yine ortamızda sağın bayağımız ben para katakamız var. Sodan giyin bugün kaşaslarımızdan yani atanalarımızdan tülege hissettim olalım. Soylar gong olsun deyimiz. Ha bugün toyların mimarları assalamu aleyküm. Toyları gong olsun deki. Ha bugün kızlarımızın, ballarımızın toyları gong olabilsin. Bakına bakı olsun. Ne diyeyim sonu ki? Toyalar yaşlı güllerde bölüşü vermeye nesip edebilirsin. Öbürlü şübürlü bulunlar, baksız şanlığa bulun, atalansın, kuançlarını asmağa kökü götürüp, amalıkta yaşlı güllerde yüre vergeyiz, oyuncağınız köp olsun. Kuançlı güllerde gözlüyoruz kudaki. Başakın bay. Hay rahmet, toylar hong olsun. Akışan, koslamız mı? Hay rahmet ortamızda. Azat ağa tilek aytamız mı, aytpayımız mı? Kilik. Мен маған берсең тұр осы микрофонда, мен микрофон ешкімге бермей. Ассалому алейкум, құрметті мына Қарабақстан елі, Шымбай районы. Мінекей бүгін мен Аметжан, Ажағажан, одан соң мінекей Зәурешжан қайда, Зәурешжан, Женгежан. Бүгін мінекей Бақтияр баламыздың жасы күлдері, одан соң екі жастың бақыт тойы, мына құдағайлар келіп отырды, одан соң мына қос той дейміз, мына келін той дейміз ғой енді. Құдай сол бақытлы болсын, Әмеш, Ажағажан. Құдай сол Сүлет және еще Сүлет үлкен азамат болсын баламыз. Жегежан, Зәуреш, берман қызды, сен арман қара мен берман қара. Сондай, құдай сол мына ақылғаныстың ұратын көргейсіздер. Ажаға. Құдамызды бақытлы болғайсыз, солардың жақсы гүлдерін көрмек несі? Бізде солардың куасы болғаймыз. Мына келіп отырған мінекей рахмет, Дастархан басындағылардың әмесіне рахмет айтам ма? Құдамызды біздің Әмеш, Ажағам шағына келсеңіз, жақсы етке келдің, тойларға келдің, жақсы гүлдерге келдің, әмеңізге рахмет айтам ба? Бақытлы болсын балалар. Рахмет Азат аға, тойлар оң болсын дейміз енді ортамызда. Болды, болды. Беремін, рахмет. Ортамызда құда құда қайларымыз, Әметжан ағамыз Ұрсан аға келейікші ортамызға. Ұрсан аға мынаққа келеміз, Әметжан аға келейік ортаға. Әметжан аға, келің, құда құда қай болып тұрайық не, құдаларымыз, е? Рахмет. Тойлар қоң болсын дейміз не. Ассалаумалейкум, құрметті қонақлар. Жасыларға ең жақсы тілек тілеймін. Бақытлы болсын, мейірімді болсын, балалары өбірлі болсын енді. Өздерімізде өсіп жатырған. Бір жағдай айтайын. Құрметті халайық, мінекей біздің Бақтиярдың есінде отырсыздар. Бүгінгі қонағымызда мына Құдалабеттен келген жігіт азғындай қарабақша тосы айта алмайды, азғындай орысша сөйлеп айтады. Тосты орысша сөйлеп айтады. Спасибо. Спасибо. Хочу пожелать новобрачным от всей души всего-всего самого наилучшего. Самого-самого всего наилучшего. Крепкого здоровья, благополучия, достатка в семье, взаимопонимания, любви. И чтобы достаток был в семье, богатство, чтобы дети росли крепкими, здоровыми. Что я хочу этого пожелать всем здесь сидящим нашим гостям.
Вот. И еще хочу пожелать, чтобы все мечты сбывались, все желания исполнялись, чтобы все цели достигались и чтобы все планы реализовывались. Всем этого желаю. Я вас люблю. Спасибо. Мама, папа, мама, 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 Батыр. Бақтылы. Бақтылы. Папама бақтылы. Папаға бақтылы. Рахмет, ортамызда Акешаным Әметжан ағамыздан жақсы бір тілек естеміз. Айт болды, Ағашан, сіз өзіңіз айтыңыз, сізге келді тілек. Ассаламу алейкум. Қош құрдылар, ағайын туғандар. Мына жақсы той беріп отырғанымыз. Той той болсын. Жастарға бақыт тілеймін, дәулет берсін. Мына Рахмет, ортамызда анашанамыз, Зәуреш анашанамыздан жақсы бір тілек естеміз. Келеміз ортамызға. Тойлар оң болсын, ұл қыздарымызға келуіңіздегі жақсы тілекler. Ассаламу алейкум. Қоңсы қобалар, ағайын туғалар. Бүгін біздің баламыздың бақыт тойына келіп отырған екен, сіз екі жас бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын, ата-анасына адал қызмет істесін, елге елеу халыққа қалаулы қыз келіншек болсын, денсаулықтарың мықты болсын, сіздердің үйіңізге барсақ та тойға барғаймыз, тойлар аман есен тарқасын. Рахмет, ортамызда бүгінгі бақтияр достымыздың ағалары Исламбек Байрам ағаларымыз, келейікші ортамызға. Бебенге кейін, ұлыс, үзе бірі. Міне, әніміз бақтия, келіміз ұлыс. На, не? На, шанақла оң болсы. Бұдан жыл бақты ол, атананы ал қызмет ет. Және үші, на, шанақла оң болсын, құрбатқан. Және бірді оң болсын тойларын. Әнім Бақтияр, келінім сұл болсын, бақытлы оңлар, өбірлі шүбірлі оңлар. Өзіңіздің өніп өсіп, үлген бір шаңарақ, бейік шаңарақ құлтың сол еле болып жүре берің. Қызметтіліңіз екі жаққа теңдей болсын. Бақытлы мен бақытлы оңлар. Рахмет, ортамызда бүгінгі жасарымыздың мұрынды қатасы, мұрынды қапасы. Тарта бермек қойын, ілтімас айтып отырман бір шеттен. Әмеңіз ақылы бұбатсы құрметлі меймандар. Мұна тойымыз ертең YouTube-қа шығады. Кіттай өзімізді ұстап ертең YouTube-қа шыққан кез, нәбәлі не болып атыр деп айтпау үшін, үзбе үз кімнің аты шығады, солар тілек айтса. Қалай болады? Мен өзімнің сценарийіммен басқарсам, е? Рахмет. Ортамызда мұрынға тасы, мұрынға басы Тимур ағамыз, Мергүл апамыз. Және де Сағынбай ағамыз беді. Сағынбай ағамыз, Мария шапамыз ба? Мехрибан. Мехрибан апамыз. Келейік ортамызға, келін. Үзбе үз бәріне беріліп атыр тілек. Тойлар оң болсын. Ал мен не алдым Бақтияр ұлысын, мен со бақытлы болын, өбірлі шүбірлі болын. Не алдым тамаша алдыңсам не ұлғызансын рәтін теңдей көріп, түбіңіз бір болып шақаңыз мұң болсын. Не алдым, ауылдың ең бір жақсы бір келін күйеуі болып жетіліп жүре бергейсіз, бақытлы болын. Бақтияр, қызым ұл болсын, дайым бақытлы болын, ата-анаңыздың алдында қадал қызмет етің, түбіңіз бір шақаңыз мұң болсын, қамбеңіздің де тойға барақ. Бақтияр, келімен бақытлы болын, өбірлі шүбірлі болын, тойларыңыз көп болсын, жақсы күн көп болады. Не,
Келинимиз бактияр, келинимиз ул болсун. 2 жас бакытты болсун. Не келип аткан конактардын баарына рахмет айтабыз. Кызматтериңиз баары Алладан айтсын. Келсек, барсак сендердин үйүнө осындай тойлорго бара бергенбиз. 2 жас бакытты болсун. Мен карнас сарнас деген бар экен, сарнас. Карнас сарнас келемиз ортамызга. Келин ортамызга. Кел ажа бир жакшы эле айтып бер. Сарнас келемиз ортамызга. А, болду, болду. Ау, азыр тапшырабыз. Подаркылар болсо, азыр тапшырабыз. Агаларыбыз, апаларыбыз. Сарнас келемиз ортамызга. Ажагам бактияр, жеңгемиз улбуз, бактуу болуңдар. Мама папаң алдында аман жүрүңдөр. Амирхан, Алихан, алдыңызда күлүп ойноп жүрөңүздөр, бактуу болуңуздар. Ким? Патима апамыз ба? Ол болсын келінімізді ашапасы Патима ашпамыз. Келеміз артамыз. Тойлар оң болсын. Бақтияр, ол болсын. Жаным жалғыз сіңлім үзіме ерген. Бақтылы болың дүниядағы ең жақсы тілектер тілеймін сіздерге. Бақтыңызға көз тимесін. Сол болды. Жиені ұрсылан, дұрыс емес пе? Бақтияға, біз сен тойың үшін Қазақстаннан келіп тұрмыз. Құттықтаймын сені. Бақытты бол де. Бақытты бол. Бақытты бол. Әй, рахмет. Және кім бар? Болды ма тілек айтып? Міне, деп сөз қалам. Атына бір подаркім бар. Рұқсат болса. Қазандай соғаларымыз бар, тапсыруға рұқсат бергейсіз. Туған туысқалары, ағайынлары, жора жолдастары, мұрындық атасы, мұрындық апасы, жасарамыздың атаналары, бәршеміздің сауға сәлемлері бар екен тапсыруға. Оқсат етеміз жасарымыздың асаны ойнап барамыз. Маэстро музыка. Ауылға да сұрай келді де, ордасына талай ай сайлаған, сарсамаурын аққұман әйен дастархан жайна. Жылар, бағдадай көздері жайнаған әк жеңгелегінде бар едай. Сауға сәлемлері, алтын сақиналары, неке жүзіклері болса, әзір тапсырамыз. Біраздан кейін ортада подарком бар еді. Мен тапсыр жіберейін, тілек айт жіберейін деп құрметті меймандар. Сауға сәлемі, подаркілері, неке жүзіклері, алтын сақиналары болса, әзір тапсырамыз. Естелікшен сүреткесі боламыз бүгінгі жасарымыз бен. Бүгінгі күн ертеңгі тарих дейді. Және де бүгінгі жасарымыздың тойында қаламыздағы ең алдағы профессионал студиялардың бірі Trend Vision Group жігітлері бүгінгі тойымызда қызметте. Құрметлі меймандар, бір затты ескертіп өтейін. Бүгінгі тойымыз прямой эфир, яғни YouTube-тан ертең осы тойды көре аласыз. Сол үшін сәл мәдениет сақлап, арқайын тойлап, той болғаннан кейін. Дұрыс емес пе? Сол үшін ертең YouTube-қа шығып кетеді бұл той. Соны ескертіп өтіп отқам ағайын туысқаларымыз Қазақстанда, Россияда жүрген жігітлер, ағаларымыз, достарымыз болатын болса, YouTube-қа Trend Vision Group десеңіз, бүгінгі тойымыз ертең YouTube-та болатын болады. Құрметті меймандарымыз, ағаларымыз, апаларымыз, рахмет.
Selamünaleyküm suratke sip oldu mu? Sağuba selamlar uzbasa hazır tapsıramız hürmetli mimarlar, ağayın dostlar. Jaslarımızda altın sakina ne geçizlikleri olsa hazır tapsırıp kalayık. Selamünaleyküm suratke sip olayık. Çocukları, jengilerimiz, ulbosun kelinimizin jengileri aşpaları. Tapsıra versek boladı altın sakinalarımızı. Sağuğa selamlerin. Gülayim apa arkayın tapsıra verin sağuğa selaminizi. Selamünaleyküm suratke tüsüp oldu mu? Jasarımız mı? Altın sakina sağuğa selamları berşesi tapsırılgan bası Muzaffer restoranda kısmetteki kız jigitleri tort kesuge tayarlanıp jibirsek.
Muzaffar restoranları hizmetliği kız şirketleri tort kesuge tayarlanca versek. Iltimas. Жасарымыз, Бақтияр ұл болсын. Бір келесі бүгінгі мазал таған болған тортты бір келесі кесеміз қане. Жасарымыз, бір келесі мазал таған болған тортты кесеміз. Тарифтерге салып берейік болды. Қызметтегі жігіттерге берейік. Келек, Бақтияр ұл басын өздеріміздің орларымызға тұрып аламыз. Келін. Ай, рахмет. Бақтияр шампанатуға бір жігіт тайырлап қоямыз, стажы бар. Ядылап тұрамыз атын. Кім жақсы атынатын еді тойларда? Шоқ ойлап тұр сен аз, айтқан уақытта іркіліп қама. Жақсы қарап ал кімдер бар, кім жақсы атады. Және де ортамызда үйленбеген шораң бар ма? Бар. Кім? Нұраддин, қазақстанский коллега. Нұраддин, келейші ортамызға, ойна келейші, мойзыға қойшы қане Нұраддин. Нұраддин, тойлар қоң болсын, келеміз. Үйленбедің, осы уақытқа дейін. Күттей болса да үйленіп көрмедің ба? Шамалап па? Рахмет. Енді ұл болсын, фатыр шығыңыз бар ма? Тұрмысқа шықпаған. Кім? Лейла, қарындасым. Сіңілісі Лейла, келейікші ортамызға. Лейла. Сіңілісі Лейла қайықта? Қайықта отыр. Лейла, келеміз ортамызға. Сып. Не алдыңыз? Ұялы батыр. Ау, ұялы зат болмайды. Келейік, Лейла. Келін. Ойзығаға ойнап келейік шығаны. Рахмет. Басқа кім бар? Фатима. Кіміңіз? Сестрам. Сестрам? Тұрмысқа шықпады? Тұрмысқа шықпаған деп отырмын мен. Кім бар? Досларыңыз, фадыр үшкілеріңіз, ғұрып балас, класс. Зілиха, кіміңіз? Қайын сіңілісі Зілиха бар ма? Келейші ортамызға, Зілиха. Зілиха. Ол да шықпай. Бүгінгі тойды қыздырайын деп отқан жоқ олар. Ортада. Болды, мынандай қыламыз. Тұрамыз ұсы жерде. Әзір жасларымыз бір-бірімізге өміріміз ұсындай торттай бұл мазалы болсын деп торттан жегіземіз бір-бірімізге. Тұрмысқа шықпаған керек, ашпа? Әзір не үшін екенін айтаман, яқшы ма? Жасларымыз, бір-бірімізге өміріміз ұсындай торттай мазалы болсын деп торттан жегізіп қоямыз.
Жораңыз кім еді аты? Нұрадин. Келеміз, қасына келеміз. Енді Нұрадинді не үшін шақырып атпын? Қыз бала не үшін керек екенін енді түсініп алаң, құрметлі апамыз. Бүгін міне Бақтиярдың жорасы Нұрадин, үйленбеген. Бақтиярдың жолын берсін, жұғысы болсын деп торттан жегіс қоямыз жорамызға. Жол ашылсын, үйленсін тезірек деп. Рахмет. Болды, Нұрадин орнымызға отырсақ болады, жұғысы болсын деп. Соған шақырып еді қой, өйтіп пазорлау, ортада ойнау деген зат жоқ. Жұғысы болсын, жақсы ниетті ашпа. Рахмет. Қызметтегі жігіттер, қолындағы тортларды алып қоямыз. Қолындағы тортларды алып жіберейік, қызметтегі жігіттер. Ай, рахмет. Бақтияр, шампан алатын кім бар еді? Айбек. Кіміңіз? Жорам. Айбек келеміз ортамызға, жорасы. Көлек кейін, көк көлек кейін, құрғыларында бар. Қойлар қоң қосын. Айбек, неші секундта шампанский атамыз? Білмеймін. Шампан мен өзіңізге айтың. Көрейік. Лебой бір сан айтың да? Бір сағат десем бола ма? Бір сағат болды болады. 10 секунд беремін. Аталамыз ба? Кет. Сонша денеңіз бар Айбек. Шампанды аламыз. Ашып болғаннан кейін 10-ға дейін сан айтын бола ма Айбек? Шампанды қолымызға ұстан. Сымын ашып болғаннан кейін 10-ға дейін санаймын ал. 10 секундта 4 шампан алатын жарысын аға мына денеңмен. Стакандарды қолдарымызға келеміз, жастарымыздың қолдарына, қызметтегі жігіттер. Санай берейін ба Айбек аға? Кетті. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 yarım Şapalak uy uy maladı uy Ay rahmet Oldu Maladis 10 sekunde atıldı Sakallarda kollarına kepilik şaslarımızın kollarına Lenta baylangan, yani ıstakallar da kılıkş. Ay bir kaba barma. Ooo rahmet. Lenta kesetin kışkanda karındaslarım. Şakılla ukelemiz, kelem. Usul şöyle kılık. Ooo rahmet. Bu oldu. Toktayımız. Atımız kim? Eleonora. Eleonora, takmak var mı? Ava. Ay tabi hocam. The best congratulations on your wedding day. I wish for you relation, but I always secret be loving, touching, tender. The whole life I had support each other gently is something good. But be happy, healthy day. I give birth to lots of peace, peace, and science, and life without needs. Молодец. Қандай тілде? Англиша. Англиша. Не қыл деген? Бұлай білесің ба өзің не айтқаныңды? Дейің өзім дүйе айтқамын түсінген жоқ мұрасы. Орысша, англисше білмеймін ғой мен. Мысалы коридорда оқығанбыз ғой. Атыңыз? Олдай. Олдай. Тақымақ бар ма? Айта қожан. Ақ гүлім ашылды, шендігім ашылды. Ашаған белің кішендің бақыт ойы ашылды. Ашаға жа ақша бе, кішен құрылма жүйіктай. Кішен бала жылтырап тұрсың, Шымбайдың бала қалтырап тұрсың. Молодец, Шымбайдың бала қалтырап тұрсың. Іші баса тойдан кейін қалтыратайын деп тұр олар мені. Рахмет. Олай болса ойнап барып бүгінгі ашағамыз кішеміздің лентасын кесіп айтатын боламыз. Маэстро кетті. Ашағамыз кішемізбен естелік үшін сурет кесіп аламыз, қарындастарымыз. Ажағамыз кішемізбен естелік үшін суретке түсіп алайық. Құрметті меймандар, атамарымыз ортамызға қаратсаңыз, бүгінгі жастарымыздың жастар тойын, жас үлкен ағаларымыз, апаларымыздың ақ батиялар дуалары мен тойымызды ашып алдық. Енді ортамызда тілек болмайды. Елімізде, халқымызда тойлар көп.
Ortada tilek bolmaydı hürmetli mimalar. Eğer de tilekleriniz sağa selamlarınız bolsa Trend Vision Group jigitlerimiz sizlerden oturgan yeriñizden bolmasa oynap atkan yeriñizden kelüñizdegi şarsı tileklerde estetin bolamız. Bugün jaslar toyma, jaslar bap bolup ötetin boladı bugünkü toyumuz. Rahmet. Bahtiyar ulbasın özlerimizden siylu orlarımıza oturğa ruxsat. Rahmet. Bärşe bugünkü toyxanamızda kelgen mimalardan hürmetine ortamızda sazlı söhbetlerimizi bastayımız. Maestro Muzika Katta. Sağ dur, emin altın ye. Kızlar narahatı, baltar narahatı, emin narahatı, kızlar narahatı, baltar narahatı, emin narahatı, kızlar narahatı, baltar narahatı, emin narahatı, kızlar narahatı, baltar narahatı. Saz sohbetlerimizde bayramdan klaslaş şırası Tatlı Murat toyunuzmen kutuklaydı. Tatlı Murat'ın soruları bu inşaat toyhanamızda Karagapakşa kosuklarımızda met kalabız saray. Bayramdan şurası Tatlı Murat toyunuz kutuklaydı. Yanına sana gelmem, yanına bana gelmem. Bana kutlu sana alalım. Hani Berşe toyla gelgen toy mimarları oyun zavuklarımız yapıra dizemiz sana. Soylar kutlu olsun. Bayramın şurası Tatlı Murat toyunuzmen kutuplaydı. Hani her şey klasa şura jurtdaşlarına hürmetli. Karabıza kayta kayta dön. Sarağın kosuklar aytaman. Sözleri jürin türken. Namazsız seni şey kazan. Karabıza kayta kayta dön. Sarağın kosuklar aytaman. Sözleri jürin türken. Namazsız seni şey kazan. Muhabbet çok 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 dinle canım. Sen için değil cana veremem. Yüreğim çok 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 dinle canım. Canıma bana veremem. Muhabbet çok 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 dinle canım. Sen için değil cana veremem. Yüreğim çok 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 dinle canım. Canıma bana veremem. Muhabbet çok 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 dinle canım. Sen için değil cana veremem. Yüreğim çok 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 dinle canım. Canıma bana veremem. Muhabbet çok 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 dinle canım. Sen için değil cana veremem. Yüreğim çok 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 dinle canım. Kostlarımızda Bahtiyar'ın gruplar şura jolnaslarına Tölegen Nurlan, İslam Alişer soyunuzu kutuplaydı bana. Bahtiyar'ın gruplar şura jolnaslarına hürmetli. Hani Bahtiyar'ın gruplar şura jolnaslarına hürmetli yaşamız. Tölegen Nurlan, İslam Alişer'in soruları boyunca. Bu var da var.
Devam edemiz. Hostlarımızda kiyo balası Nişan, Ayka Gülşat, Almat'tan Şaudırbay toyunuz bir kutuklaydı. Kala verse berşe konusu kovalarının soruları boyunca. Almat'tan Şaudırbay, kiyo balası Nişan, Ayka Gülşat'tın soruları boyunca toykanamızda Kazakşa hostlarımızda bir kutuklarız. Konusu kovalar yaşandınız karet. Nişan Ayka, Almat'tan Şaudırbay. Kala verse Kuşat'tın oru besin. Ömrüm boyunca. Devam edelim sponsorlarımızda bayramdan klaslar şurası orikli hürmetli. İşte sırlarımdın hani bayramdan şurası orikli oyunuzla kutuklaydı. Kolum yetkende ketkenim benden ketkenimde yüzgün samallardan seni sorayım. Akan sulardan da seni sorayım. Gelene kendim yoluna karayım. Muhabbatım benim, muhabbatım. Bayramlı klaslar şurası Warwick'ın hürmetine. Kala verse her şey şöyle yoldaşlar yaşandınız kale. Yalnız kalgende armanım en ses. Tatlı küllerimde ıskanat seni. Süyer yedimden siz benim de canım. Siz benim de yüzgün samallardan seni sorayım. Akan sulardan da seni sorayım. Gelir mi kendim yoluna karayım. Muhabbatım benim, muhabbatım. Yüzgün samallardan seni sorayım. Akan sulardan da seni sorayım. Hala bayramda sıra yaşamı. Gelir mi kendim yoluna karayım. Devam edemiz hostlarımızda Kazakistan'dan Nurbol kiyo balasının soruları boyunca toykanamızda kutuklar aytamız. Kazakistan'dan Nurbol kiyo balası toykanamızda kutuklar aytamız. Senin beyninde sen doğumdu sussan kadarın ya jete almay tüste. Ömürüm solgan güldü şandırlı aylı tündü. Küsünüp küdem sanarına karay verim sündü. Махабатым татта-татта, сені сүйім қатта-қатта. Ең бақытты сәтті-сәтті сыйладың маған.
sorular boyunca. Ömürüm solan güllü, şanırlar aylı tündü. Kırsınıp güdüm sanarına, karay verim sündü. Çürürüm susak sündüp, senin beyninde sen. Kolumda sussam kadamına, jete almaydın sen. O mıkkalatım tatlı tatlı, seni süyüm katta katta. En bakıttı sattı sattı, sıyladın mağda. Қосшыларымызды Бақтиярдың жорасы Өмірбай Лиза тойымызбен құттықтайды ғой. Бақтиярдың жорасы Өмірбай Лизаның сұраулары бойынша. Уайып бүгін тек көңілдің күйресің, жігітке күнім деп жігіт қызды сүйресің. Көңілімді байқа, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып билесін, бәрі тұрып билесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың таусадай, шолқынып бір билейіп, шам шығарып ортадай. Әлі Бақтиярдың жылы жолдастар ешалпыз қалай Өмірбай Лизаның құрметіне. Сұлу қыздар қайнасын жүрек сені аңсамай, алтын жағып тағайын қолдарына қаншамай. Жүрегіңіз мен десе қарап тұрмай ендіше. Билеңіздер шаршама, билеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың таусадай, шолқынып бір билейіп шам шығарып ортадай. Қуанышты көңілімен атсы жүрек тағымыз, осы әнге билейік рахат тағымыз. Шын достарым қайдасын, көңілдерің жайдасын. Шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың таусадай, шолқынып бір билейік шам шығарып ортадай. Уайып бүгін тек көңілді бұл күйресін, жігітке күлім деп жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқай, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып билесін, бәрі тұрып билесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың таусадай, шолқынып бір билейіп шам шығарып ортадай. Devam edemiz hostlarımızın berşi konuslarını olmetine. Kala berse Bahtiyar'ın jorası Timur Zerhan toyunuzda kutuklaydı hani. Berşi konus kovaları yaşamız. Bahtiyar'ın jorası Timur Zerhan'ın soruları bu işe. Seni ceyranım. Aşkları kovaylanan Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсан таярма Қарамасан ойраман Құрдым қалдым айрау Бәккір жаннан айара Туран құлан бұзеді Шабысқан сен жайрана Құрдым қалдым айрау Әлі бәрші қоңыздар ешамыз! Қала берсе Бақтиярдың жарасы Темур Зерхан тойымызбен құттықтайды әлі! Тауыз құстай тауланған, қиял шыпсыз байланған, айран айран айраным, сөзді жүзген жиланы! Жаннан айара, туран құлан бұзеді Шабысқан сен жайрана, көрдім қалдым айрана Бәккір жаннан айара, туран құлан бұзеді Шабысқан сен жайрана Қали бәрше қоңыздардың құрметіне Бақтиярдың жарасы Темур Зерхан сұраулары бойынша қали Devam etemiz. Hostlarımızda Kılıçbayevlar şağarağının adından toyğanamızğa qutluqlaylar aytamız. Qala birse şesesi Rüstem toyunuzda qutluqlaydı.
таңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Қылышбардың семьясына жезесі үрсілеп тойыңызбен құлайды ғане. Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойына сенің дейін жараса. Кел қарымдас, кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойына сенің дейін жараса. Кел қарымдас, кел билейік оңаша. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай. Бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім саған ай. Теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің бейін жараса. Кел қарындас, кел билейін оңаша. Тамаша, тұр бойыңа сенің бейін жараса. Кел қарымдас, кел билейік оңаша. Бүгін менің көңіл күйім әй тамаша. Давам етеміз, қосықларымызды Өмірбай Лиза той үзбен құрлайды қане. Одан кейін құдағы-құдағайларға ләзге қойып білеміз. Өмірбай Лизаның сұраулары бойынша. Қане, бақтиярдың жорасы Өмірбай Лиза тойыңызбен құтылайды. Ортамызда шыбаламыз өздеріміздің силы орларымызға отырып алсақ. Бәрше мималарымыз орларымызға отырып аламыз, ортамызда шыбалсақ. Ортамызға бүгінгі жастарымыздың анажаларын мәрет ететін боламыз. Зәуреш анажанымыз, Гүләйім анажанымыз келеміз менің қасыма. Зәуреш анажанымыз келек. Құдағай қайда? Гүләйім апамыз келек ортаға. Жасарымыздың анашалары келеміз ортамызға. Гүләйім апа келейік ортаға. Гүләйім апа. Келеміз ортамызға, анашан. Келем. Келейік. Келін, Гүләйім апа. Аллау келеміз. Зәуреш апа, аллау тұра берейік. О, ане.
Rahmet. Ah kokurek kuan aşanız. Bulayla otur degenge bulayla otur batkan. Toylar hong bolsun şene bir merte. Nasrine olay. Zor. Nasrine. Ja, zor zor. Молодец. Her daim zor bolup jürsün. Anajalarımız baktımızga aman sağ bolun deymiz. Yeni bugünkü ul kızlarımız usunday baktlı gününde anajalarımızga kişigirim sağğamız var deydi. Tapsıruğa oksat edin. Oksat mı? Rahmet. Olay bolsa berşe mimalarımız atıbarımız ortamızda yaratamız. Jaslarımızın anajalarına degen sağğası. Maestro Muzika. Marhaman. Ağızlarım teksin arkalı Ağız aldım teksin arkalı Sen tavumsan süyür arkamdı Ana canım bağım aşkı Anam bir jaz tüp gelir azla Bağrıkım bulup şık gelir azla Mekir kurmi mut gelir azla Ana canım bağım aşkı Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözüm Bayılığımda baktımda özüm Ana canım barın aşkı Canım barın aşkı Aytsan da karşama rahmet Ana canım barın aşkı Bağışlaydı kanatlı rahmet. Anaşalarımız aldığımızda aman basın dünya turkan çatırsın deyemez ısı kollarınıza gül deyip olup her daim aşılıp şöyle verin anaşalarımız. Ortamıza gülemiz. Şaslarımız anaşalarımız ortamıza gülük. Gelin. Gelin ortaya gülük. Oo ne. Oldu. Bulay karap duramız. Bulay mafa bulay karap duramız. Bulay kane. Bulay karap duramız. Oo. Sürütke tüsüp oldu mu? Gerdimde sezimsiz ak imdiginmin Sertimde kap suluğa vermeginmin Ömürde sen deyiz Jasalarımız gelik Ortağımıza gelik Sözümü sen deyizim durmanla benim Nelikten şarlardasın mın alemi Kelin ortağımıza kelin Bulay karabam sürütke tüsübüremiz kelin şiş Kelin Bahtiyar Zerbe şafa, kilik. Gülünüzü ıslap durun. Gülünüzü ıslap durun. O, anne. Ha, yes selection, sürüt geçti bu laf. Vallahi. Rahmet. Olay bursa anaşalarımız, jaslarımız, atıvarımızı Muzaffar Restoran'ın monitoruna qaratamız. Bugünkü jaslarımız Bahtiyar jäne de Ulbosunun Love Story'in birgelikte tamaşa ететін боламыз. Бәрші мемаларымыз, атыварымыз мониторға қаратамыз. Мархамат.
Qalay, telefonunuz mashinamda qalib qo'yibdi. Rahmat. Sizni unutib qoldim. Kechga ovqatdan biroz etsam bo'ladimi? Özünde sağınmağın Belkim keşigip tattım Belkim öz vaxtında Jüreğim nezlesi Özünden tattımda Solşun, solşun Janında man Kılım jok Özünde sağınmağın Dünyalarda Seni dünyalarda Almaz bayman sağınganda Dünyalarda Sıymastayman dünyam san, men dünyam san Dünyalarda, seni dünyalarda almastayman sağınganda Dünyalarda sıymastayman dünyam san, men dünyam san Tek uzun barsan şulduzum Muhabbat bir mertte keler Bul ömürde bulmaz neler Sonda da tek seni deymen şulduzum Sende hiç kim bulamaydı Mağam basa unamaydı Men üçün tek uzun barsan şulduzum Muhabbat bir mertte keler Bul ömürde bulmaz neler Sonda da tek seni deymen şulduzum Dünyalarda, seni dünyalarda almaz bayman sağınganda Dünyalarda sıymaz dayman dünyam san, men dünyam san Dünyalarda, seni dünyalarda almaz bayman sağınganda Dünyalarda sıymaz dayman dünyam san, men dünyam san Sağınganda Dünyalarga sıymastayman Dünyam san Menin dünyam san Kol şapalaklar az kürmeti meymallar Bugünkü şaslarımızda Osunday Love Story tayarlap bergen Yağını Trend Vision Group şıkıtlarına Öz rahmetlerimizi aytıp koyamaz Jäne de kürmeti meymallar Monitordan atıbarımızda jaklaştırmaymaz Bugünkü Bahtiyar dostumuzun enesi var egen, yani Nurlan degen, dursa mesela. Nurlan'ın bugün video vizipte, yani video kutuklau sözleri var egen, tayin bolsa monitorga koyamız. Assalamu alaikum, Bahtiyar Ajak, kişem uluz, bahtlı bolın, bahtlı men, bahtın içinde bəri var. Sol bir sebeplerge bola, kaytalmay kaldıga olga. Yen ne diyeyim, so men bahtlı bolın, şaslar bahtlı bolsan. Assalamu alaikum, Bahtiyar Ajak, kişem uluz. Şafala kırıp koyak ne Nurlan'a, rahmet. Kayıttaya koysun, akşanı şüver tırsın, boldu. Rahmet. Rahmet, anaşalarımız rahmet, üveslerimizin oralarımızın oturuğu oksat. Rahmet, barınızga şükür deyim. Jasarımız kelemiz ortamızga. Bahtiyar ulbasın, kelek, ortamızga kelek. Kelek. Bugünkü toyumuzdan en kızıklı vaxtı Viktorina igraları boladı. Sağqalar tapsırılgan bolsa Viktorina igralardan.
savgalarda ortamızga kelemiz. Kelik, ortarak kelik. Kelik, vakti yer. Kişkeni önümüzde alıp durağı. Sizin balanız mı vakti yer? Oh, madem o. Ülkenin o. Maladis. Kişimi yoksa hani gene? Sağın sağında kapkara balanı da o. Rahmet. Savgalarda kelemiz. Ortamızga şayamız, bugünkü toyumuzda aktif olan konaklarımızga, mimarlarımızga kımbat bakalı savgaları var. Savgalarda az öz iyilerine tapsıratın bulamız. Mamamız, akimim mama. Toy tos, kaytayağı görüyoruz. Toy tos, koyam. Şenim değil ayda. Rahmet. Rahmet. Olay olsa şaşlarımız kilimiz. Altla oturayık. Kilim. Av. Körnet az. Hemmes körnet. Şakla ortağa gelik. Ortarak gelik. Bak şimdi önümüzü altırak şey. Ağalarımız, afalarımız. Aşba. Aşba o. Avukat yine jesin arkayın. Ana kışkantaydı al ana. Kışkantay arkayın. Ortada tursun. Akesinin kasında tursun. Yeni yeptep alda şiş. Avukat beri olganda aşba oğan şar. Özün jey bermey. Oldu. Rahmet. Yine Bahtiyar ortağımızda şoraların var mı? Bugün toydu kızdıratan. Gruppa enen bari. Bar bar. Yer adamdan olay bolsa 5 jigit çağırıp birş man. Bisiu. Kaligin. Bisiu. Kim? Balardan kim bar bugünkü toyda kızdıratın? Nuraddin. Nuraddin kelik şortamızga. Maestro moysa kelemiz adam. Nuraddin kel. Hey. Kelimiz ortamız. Aktif bulamız. Padarık alamız. Yıkınca. Manas. Manas kiliş ortamızla. Manas kiliş ortamızla. Muzika. Hey. Manas kiliş. Söyler ruhum olsun diyemiz. Net bayı mı? Net bayı dostumuz kilemiz ortamızda. Muzika. Törtünüzü. Törtünüzü kim var? Lişne o. Ya bol. Üçüğü geldi törtünüzü. Yerkin. Yerkin bay kilemiz ortamızda. Muzika. Hey! Yerkin bay kilemiz ortamızda. Ağada igran ötkere balay ne? Tamak tartıldı. Arkayın tamak şeyip oturamız ne? Bilsinizse. Aybek. Aybek kilemiz ortamızda. Muzika. Rahmet. Basın kız. Aybek mi? Kilik Aybek o anne. Olayız. Aybek toylar huam olsun. Bir şirket geldi o. Oslarga karşı çıkartın bir sev kim var? Şakkan, aktif, aşpaların, sınırların, jengelerin, kaligen. Ayzada kışım. Ayzada kışımız, kilemiz ortamızda. Muzika. Ayzadakşemiz kilemiz. Ooo anne. Kingsa. Madina. Kimiz? Kongsu. Kongsu Madina kilemiz ortamızda. Muzika. Rahmet. Ne oldu Madina? Başka kim var?
Райхан, Айхан, Айхан келеміз ортамызға. Қайырсын ойзыңа. Хей! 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 Вай, вай. Ана градус бар ғой мынада. Үшіншісі. Лейла қарындасым. Лейла қарындасым ойзыңа кетті. Рахмет. Бағана тортқа шықпағандың ортада ойнай жақпай енді? Зорға. Ой ба, тортқа шықпай отыр бөлі келісіп. Ай, ұялам мен, ортаға шықпайым мен деп. Ойынға шығып отыр. Төртіншісі. Шешем, атын айта алмайым ба енді, өзі. Ана столда. Кім? Аты кім? Гүлмира? Гүлмира, келейік ортаға. Бесіншісі. Ең жақын шешем үйдегі. Ой, сен ба? Атын айт. Гүлзавира. Гүлзавира. Келеміз ортаға. Рахмет. Нандай қылайық. Шақырыла отырайықшы. Ойынға сәл кірісіп аламыз. Шақырыла отырайық. Оо, әне. Кішігірім ойынға кірсеміз. Құрметті меймандар, сыртта, яғни мына жақта отырған меймандарымыз үндемейміз. Бұл жерде 5 козал жеңгеміз, хайалларымыз играны өткеріп алайын, одан кейін арқайын хабарласа манаға, е? Хабарласа мана, арқайын өткеріп алайын. Мен ішпедім аға, сіз ішіп тұрсаңыз. Тойды өткеріп алайық, мошне қылып. Ортамызда жігітлердің атынан 5 жігіт келді, хайыл қыздарымыздан 5-еуі келді. Тек сізлерге игра, сырттағылар үндемейміз, қызық болу үшін ортада ойынға таярлық. Жігітлер машинға жақынсыз, дұрыс емес пе? Хайыл қызларлар косметикаға жақын. Орын алмаса да сіздер косметиканың атын айтып жарсаз, қызлар машинның аты, яғни запчастылары да болса болады. Дайын ба, түсінікті ма? Кетті. Косметикаға. Дайын ба, жібер. Певірлік. Қандай? Певірлік. Қандай? Ойбай. Первин? Компания деп ойлама, или? Я, косметиканың аты. Лакпак сак, кете бер. Помада. Помада. Үйретпейміз, ешкім сұрамай. Кірпік. Қосымша кірпік. Кетті. Көзбе, туш. Туш. Салфетка. Кім? Салфетка. Салфетка? Крема салфетка? Салфетка. Мылайлы отырамыз. Вот тек сұп отырамыз. Айбек. Пудра. Пудра. Машинаның запчасы. Мотор. Мотор. Акметр. Акметр. Шины. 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 Машина. Баллон. Рюль. Рюль. Тормоз. Тормоз, е? Бетіме қарап. Өзің тормоз. Кетті. Тырнақ қояйықшы. Тырнақ қояйтын. Пудра. Пудра кетті. Бір. Тоналка. Тоналка, молодец. Кірпік. Кірпік жасалма кірпік. Мынау айтты қасында тұрып. Бір. Бес келейін санайым. Екі. Үйретпе. Ортадағы адамдарға ол шарт. Көп қу. Аз өзіңе сайлап тұрсың. Шаш бояу. Шаш бояу. Бір. Үйде үйлендің ба? Бойдақ па? О, бойдақ болса білмейді ана. Қытай қарындасларың, ашпаларың нелер боянан неғылатынлар? Бір. Көз бояу. Көз бояу айтты, туш айтты. Тарақ, молодец. Татуаж. Татуаж? Бар ма? Бар, кетті. Дөңгелек. Дөңгелек, балонды айтты міне. Бір. Ана атқа ашатын жы? Зат сол. Багаж. Багаж. Бонт. Бонт, қайырының бонты? Балонның бонты. Руль. Руль айтылды. Міне қайтты, міне қайтты. Капот. Капот. Проем. Қандай? Проем. Есіктің арасы. Проем деген есіктің арасы дейді. Қандай? Есіктің арасы. Проем, проем. Проем дейді. Есіктің арасы проем деп айтыла ма ағаларымыз? Айтылмай ма? Бар ма? Машина бар, кім бар? Багаж. Багаж айтылды. Бампер. Бампер. Айна. Қайсы айна? Передний, задний. Бәрі айна, кетті. Пен, пен. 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 Утюшок. Утюшок. Азайып кетір, кетті. Фриз, шашқа шашатын. Шашқа себе. Прелес. Берман кел, сорама.
Şaşı tıklıydın ayıttı. Fenam gitti. Bir. Yeke. Kabak. Pen. Pen ayıttı ağa. Minerde kim biri ayıttı. Ana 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 şıkıt ayıttı. Bir. Yeke. Kas çulatın. Atı ne son? Pezit. Pezit. Üret beyak koysa kızık bolsun. Özüm bileme özüm. Şıkmış ver. Keta. Speedometer. Speedometer. Maladis. Sedina. Bir. Eka. Üret deyimiz. Üç. Tört. Maşın deyip şuatın ne? Dvornik. Disko. Disko. Sedinası. Sedina айтты. Bir. Ana apa айтты. Eka. Tormuz. Айттың ғой бірінші болып айттың ғой тормозды. Деп ана деп машинды жүру үшін деп қоятын. Рөл қойылды, одан ортада тұратын. Скорс. Рөлді айтты ғой. Рөлді айтты. Скорс. Молодец, ой, бұл апа шәрден несін деп аттым деп. Рөл дей бергенсіз. Молодец. Ізле басамыз, ізле басамыз. Мына ортаны ашып алайық, ағаларымыз, ортаны ашпай. Ойынға таярлық болып алды. Енді ортамызда әзір осы жұплықпен ойнап жарысатын боламыз. Түсінікті ғой. Апаларымыз бола ма? Болды, рахмет. Олай болса, ағажан келеміз бұлайлау. Бірінші жұплық Айбек және де Ашпа келеміз. Кім еді? Гүл Забира керек орда. Айбек а? Яқы со, үзбе үзлік, осы үзбе үзлік бе ойнайым бол. Болды, ұяла бермеш бол. Ойнап жартсамыз. Екеуіңіз жұпсыз. Ана төртеуін ұтуымыз керек. Ойласып, ауа кішең болса ұтуыңыз керек екеуіңіз. Ортамызда бірінші орында алуыңыз керек. Айбек және де Гүл Забира. Маэстро Майска кетті. Айбек, жібер! Аспанда тұрналар бар. Ике біскі аяқ кере деймесін. Қамызлара айпанын шоқ-шоқынан күйесін. Бір, ике біскі аяқ кере деймесін. Гүл Забира жібер! Молодец, мә. Гүлзі Забира, Айбек, молодцы. Серьезно, бірінші орында алайын деп тұрсыз. Ар жағына шығамыз. Ойнап болған болсақ, ар жағына шығамыз. Келеміз аға. О, атымыз? Еркінбай. Еркінбай ағамыз, және де? Гүлмира. Гүлмира. Ортамызда Еркінбай және де Гүлмира шоплығы. Маэстро Мойзга кетті. Гүлмира. Еркінбай жібер ғана. Молодец, кетті. Екінші майса. Dönüştüğün nur, dönüştüğün kasaslarımda var. Ah bakit benim, kok bakit benim saklılarımda var. Bol, bol, bol. Oy bey, birbirinizge tığıp alarsız közünüzge. Bol, maladis. Gülmira sen şanda gensin oy, kadın gidi, he? Şibir etkensin o sen. Kelemiz ortamızga. Atımız? Netbay. Netbay? Leyla. Leyla. Жұплығы маэстро Мойзга кетті. Netbay! Şimir! Şarşaba tek şarşaba, ayakımın kalsada. Şokunup dur bileyim, şan çıkarım ortada. Şarşaba şarşaba, ayakımın kalsada. Şokunup dur bileyim, şan çıkarım ortada. Oldu. Şıklı. Adam nirvanı çıkar. Bay bay, netbay degenge. Келеміз кейінгі жоқлық. Аш па? Шашты жай бүгін. Градус бар ма? Болды, градус бар. Ниетулла? Дұрыс па? Ниетулла және де? Айхан. Кім? Айхан. Айхан аш па ма? Нұраддин және де Айхан аш па ма? Маэстро Мойзга кетті. Нұраддин, жібер. Хей! Айхан аш па, жібер ғой.
зарубежный мойска қойып берш. Зарубежный мойска қойып бер. Нұраддин аған зарубежный ойнайман дейді. Достымыз. Тайын ба? Жібер ғана зарубежный. Айхан ашпа кетті. Ой! Нұраддин! Пахнет как мужчина, даже Альпачино, хочет быть как Чино. Файл, файл был. Жаңа ойнаған жақсы еді оның бар. Болды бар. Жаңа ойнаған жақсы еді оның. Аға, шапканы артқа қайырып алда ойнапсын. Парахат и... Айзада. Айзада ба. Дай кетті. Парахат Айзада шыплығы маэстро мойзға кетті. Hey! Pasha! Aysan Aşvin! Stop. Молодец, нормально. Молодец, келеміз. Енді құрметті меймандар, әзір жаңа қалай ойнады, із бе із, солай шақырамын, шапала құрамыз, кімнің шапала көп, сол бірінші орын. Бірінші бұлық Айбек, және де кім еді? Гүл Забира. Мен өзіме ұнадыңыз сіздер. Шапалақ! Молодец. А, болады, молодец. Мұне қай кел, қасында тұр. Екінші бұлық. Гүлмира ме еді? Қақта жүрген? Еркін бай аға. Қасына кешіш. Екін жұлып шапалақ. Нарман, аяқта тұрамыз. Ар жағында тұрамыз. Үшін жұлып келеміз. Нетбай. Нетбай Лейла. Үшін жұлып шапалақ. Ой, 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 абайла. Ай, абайла. Арақ деген не қылдырмайды әне, құрметлі мен. Төртінші блок келеміз. Төртінші блок. Ашпамыз. Нұраддин кел. Төртінші блок шапалақ. О, мынау. Ең соңғы ойнаған маған ұнап еді. Келеміз. Парахат пе еді? Парахат және де? Кім? Айзада. Манас? Ой, қақта мені парахат деген кім еді? Манас, Айзада, ең соңғы блок. Подаркілерді береміз. Бір шеттен подаркілерді берейкші. Қыздарымызға ма? Ой ба. Ашпа бұл сізге. Бүгінгі тойымызда естелік бағана ұты жоқ деп атырып еді ғой. Бұл сізге. Лейла, бұл сізге бүгінгі тойымызда естелік. Ашпа бұл сізге. Таусылып қойған енді. Рахмет. Балаларға ма? Ананы бес ананы, әй, пенді бір. Әкел. Ананы ал. О, әне. Нұраддин, бұл сізге. Бүгінгі тойымызда естелік. Кімге? Екеу бір екі кетті. Басқасын ауыстыра жақ па? Е, ананы ал деп отыр. Болды, алып қоямыз оны. Балаларға ма бұл? Нетпен, кішкентай, өзің ақсаң кішкентай, мына алмастырып алын керек екен. Тағы бір подаркі. Үйлендің ба аға? Сен үйлендің ба? Бәріңіз бұл. Құдай сақла, үйленіңші іш. Үйде қарындасыңызға сауға ретінде. Ортамызда Айбек және де Гүл Забира қалады. Қалған жұбыларға рахмет, орларымызға отыруға ұрсат. Орларымызға отырамыз. Рахмет. Айбек, кел мұне қа. Гүл Забира апа не қашық. Ортамызда финал болады. Жақсылап, енді жаңа жұп боп ойнаған болсаңыз, екіңіз өз-өзіңізге ойнайсыз. Кімнің ойыны ұнаған болса, сол чемпион. Келейік ортаға. Келем. Айбек, ұталамыз ба? Көреміз әні. Ұталамыз ба? Ауа. Құрметлі меймандар, ортамызда Айбек және де Гүл Забира. Кім жақсы ойнаса, сол чемпион.
Маэстро музыка кетта. Айби. Шулер. Valla, maladis. Kızı bir ne kaşıkamız. Aybek mi ne kaşık? Sen maladis, sen gradusun var mı sen he? Jerge anamışırsın o. Bir ay oldu işpegem mi? Bugün son juhu atın de. Bir ay oldu işpegem mi? Bugün son işim juhu atın. Yine, hürmetli mimalar, Aybek degende, Aybek'te, yani oyunu onağa mısın şapala kuramız. Kızı bir ne dedi, kızı bir ne? Koyt duramız. Aybek, çempiyon degiler mi şapala kuramış kana? Gülzemir'e hapkemi şapalak! Kişeme verir mi? Kişeme. Ağayın tuğuskan kubu pa? Yok. Köram kişesi oyun. Ya oğluma yendi otu uğrak koyun da. Nane gülek. Kişesini bulsun, bir kel. Bir-birimizge kareş. Nek tutur. Bir-birimizge kareyemiz. Kelim. Şakılo. Yendi otkan iki padargalar, otulgan bir padarg. Oynamayımız. Yani tildi baylık gerek, til baylık. Tiz-tizden alacağız bitmemiz gerek. Aybek boldu. Karayımız şakıl otura. Hazır ortamımızda 1-2-3 degen oyun bulat. Siz 1 deseniz siz 2 deyiz, 3 deyiz. Kaytalanıp tura beret. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Kaytalanıp tura beret. Dayın mı? Aybek dayın mı? Ketta. 1-2-3. Katlau, katlau. 1. 1. 2-3. 1. 2-3. 1. 2-3. Айтып қойын дедің ғой, төрт айтып қойын, төрт айтылмайды. Енді таярланып алдық. Екіні алып тастаймыз, орнына дейміз. Бір, үш, бір, үш. Бұл екі жоқ, орнына бір, екі жоқ, үш, бір, үш. Беркел, Айбек бол. Қыздырамыз, кетті. Айбек, беркел, ашпа беркел. Дайын ба, кетті. Бір, үш. Бір. Üç. Bir. Gülzemir'e şempiyon. Rahmet. Bugünkü toyumuzda yer jigitlerden adından oynağan Aybek'e şapala kurup koyamız ikinci orın. Birinci orında iyilegen hayal kızlardan adından oynağan Gülzemir'e kişemizge şapala. Abi. Güzel bir akşam. Rahmet gördüğümüz gibi otursanız bulada. Sizin yüzünüzden aslında toyu basın dedim. Aybek, rahmet. Bugün de toyumuzda kızdırgan. Şapala kurup koyamız Aybek'e. Gördüğümüz gibi otursak bulat. Maladis. Şaslarımız gelemiz. Gelin, ortamıza geleyim. Yine ağayın tuğusukan dost yaralar bar vaxta. Ağa ortanı aşıp duramızı. Kışkan teyden. Aş. Ағайын туысқалар, дос яралылар, ата анамызға, бүгінгі тойымызға келген мейманларға көліңіздегі мінедашылық тілегіңізді естетін боламыз. Мархамат. Әуелім бір, ассалаумалейкум. Біздерің шаңарамызға, біздері сыйлап келіп отқан барша ағайын туысқан, қоңсы қоба, ұзақта ағайынлар, құда-құдағайлар, жора жолдастар, Қазақстаннан келіп отқан группалар, шоралар. Бәріңізге көп-көп рахмет. Сіздердің үйіңізге осындай қуанышты күнге, толы дастарханға, мощный қуанышты күндерге барғаймыз. Қуанышты күніміз көп болсын, қайғылы күніміз жоқ болсын, ең жаман күніміз осындай болсын. Сіздердің шаңырыңызға барсақ, қуанышты күндерге барғаймыз. Бәріңізге рахмет көп-көп. Міне бүгін менің күйеуім екеуміздің бақыт тойымыз екен. Бірінші ата-анама, жақынларыма, мені дүнияға келтірген анашаныма мыңда мың рахмет. Екіншіден, үш жерде ата-енеме,
Абысын кайнагама, барлык агайларга, туусканларга рахмет. Кызметиңиз Алладан кайтсын. Худа халесе силердин да үйлөрүңүздө жакшы ниет, тойларга, той тамашаларга барып кызмет этүү бизлерге да несип этсин. Со үйдөгүлөргө эң биринчи мартебе рахмет. Ата енеме барына кызметлериңиз Алладан кайтсын. Рахмет, жасарымызга кол шапалак куруп коямыз, урматтуу меймандар. Бахтияр Улбасын мен өзім атымнан қалай берсе бүгінгі оператор жігітлер, яғни Trend Vision Group жігітлердің атынан, қалай берсе Музаффар Рессананов администрациясының атынан сіздерге бақыт тілеймін. Дүнияда мен бақытлыма деген шаңырақлар сіздердің бақытыңызды көріп, хауес етіп жүре берсін. Олай болса ортамызда ағайын туысқан бар уақытта келін кеу Валисті тамаша етіп қоламыз. Үнімізді алып тұрайық ортада. Валис болайын деп отыр. Рахмет. Құрметті меймандар, кішкене балалар қыздарымызды холодный панталардан сәл ұзақлау аттырамыз. Үстілері шашлары күйіп қалмасын. Бүгінгі тойымызда келін кеу Валисті қызметте Шымбай десе шоу холодный панталарына өз рахметлерімізді айтып қаламыз. Ортамызда Бақтияр және де ұлы болсын келін кеу Валис. Маэстро музыка. Бақыт тойым, достар, яралар, ақлы пасқа оралған ярым қаранлар. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Бақытлыман. Бақытлыман, өмірлік жолдасымса, бақытлыман, бір өмір сырласымса, бақытлыман. Жасарымызға қол шапалақлар ұрып қоямыз, құрметті меймандар. Рахмет. Шымбай десе шоу холодный панталарына өз рахметлерімізді айтып қаламыз. Жасарымыз тойханамыздың төріне барамыз. Бақтияр ұл болсын, тойханамыздың төріне барайық. Естелік үшін суретке ма? Ортамызға Бақтиярдың класының балалары, жоралары, қадырдалары, роднойлары, келейікші ортамызға, құрбы құрдастары. Бақтиярдың класының балалары, келейік ортамызға, группа, родной, отырыспақта бірге отыратын достары. Группалас Қазақстан, жоралар, қадырдалар, келейік ортаға.
келген сауга сәлемдерimiz бар дейді. Ай, рахмат. Келек ортамызда ешкім қалып қоймаймыз. Бақтиярдың жақын жоралары, родноилары, класс-класс балалары, группа баласы, Қазақстан отырыспақта бірге отыратын жоралары. Сіздерге шығым, а, балалар. 94-95-лер. Не қалды? Келек, бәр шей қадырдалар, келеміз ортамызға. Енді ортамызда... Рахмет. Бүгінгі ортамызда құрметті меймандар, Бақтияр достымыздың, яғни жоралары, қадырдалары, класының балалары Қазақстанда бірге жүретін құрбы-құрдастары бәршесі келген. Ортамызда кім еді аты? Тимур ма? Тимур достымызға тілек нәубеті береміз. Халқалар қосылып, сауғалар тапсырып, ар жағына дискотека ойнасақ, е? Рахмет. Тимур. Микрофон сізге, мархамат. Ассаламу алейкум, барша меймандар, тойға келген меймандарға рахмет. Бақтияр, Бақтияр жұрамысына бүгінгі бақ тоймен құлаймыз. Бақтияр ұлбос, бақытлы болың, өбірлі шүбірлі болың. Мына сөйтіп отқан баламыз құдайым үлкен жігіт болсын, үлкен азамат болсын. Сол өзі жалғаса берсін, бақытлы бір семьяның бірі жүре бер жұра. Бақытлы бол жұра. Бақтияр жұра, ұлбос құрдас, бақытлы бол, өбірлі шүбірлі болың. Әйтеуір өсіріп атқан перзентіңіз әйтеуір алынсын, аман болсын. Құдай мұсындай тойларда көрсе берген шора. Бақтияр, қараса біздер бетке? Е, қараса бер мана. Е, қарамайса. Шора, құрдасымен бақты бол. Өбірлі шүбірлі бол. Құрда қарасы, сен мұшын күніңде біздер жүре берейік. Бақты, қара. Өбірлі шүбірлі бол. Бақтияр, ұлбос, қараса бір ма, күттай. Бақтияр жора, бақытлы бол, құрдаспенен. Бақытлы, тақтылы бол. Мошне болды, қартай қанш жаса, құрдаспенен. Абдұршуй, не қылдыңыз? Бақытлы ме жора? Опа, Гарнам стайлға қараса бер ма? Ұлбос, сен жаңа күліме тосайды деп айтып атсың ғой, қараса күттай. Құрдас, қарай қойш, айнан ай жаным дейді. Бақытлы болың, тақтылы болың. Да, өсіріп жатқан перзентлерсің, алдында аман болың. Олар сілердің алдыңызда аман болсын. Мош үлкен жігіт боп, жастар жасқа жет, жүре берің айтыр. Мына біздердің алдымызда не қылдыңыз? Біздердің алдымызда сіле аман бол. Сілердің алдыңызда бізде аман болайық айтыр дегенде ғой. Бақытты болыңыз жора. Хопа! Бақтияр, ұлбос, бақытлы бол. Бақытлы ме? Жора. Бақтияр жора, ұлбос құрдас, бақытлы бол. Бақытлы ме сізге? Алланың назарында бақыттың базарында жүргейсіз. Өсіріп жатқан ұлдарыңыздың рәтін көргейсіз. Ата-анаңызға берімді қызмет еткейсіз. Жорашылық, құрдашылық мәңгі болсын. Денсаулық тілейміз. Әмеміз денсаулық тілейміз. Гока! Уақыт кетіп жатыр. Уақыт кетіп жатыр. Бақти, ұлбос, бақытлы болың, өбірлі шүбірлі болың, тең жаққа қызметіңіз бұйырсын. Сол өсіріп жатқан ұлларыңыздың қызығын теңдей көрің. Сол екі жаққа қызметіңіз қадал болсын. Денсаулығыңыз мықты болсын. Бақтияр, Горка жора! Горка! Яғни ақта группасының алын балалары бар. Группасының балаларын бір тілек айтыпсыз. Ал, мына Бақтияр жора, ұлбос құрдас, сіздерге шын жүректен бақыт тілеймін. Әйтеуір Қазақстанда болыңыз, Шымбайда болыңыз, бақытты болыңыз. Әйтеуір ата-аналарыңыз алдында екі жаққа теңдей қызметіңіз бұйыра берсін. Әйтеуір Шымбай мен Алматы жақын болсын, бақыт тілеймін сізге шын жүректен, бақытты болыңыз. Бақтияр жора, бақытты бол. Қол ұстасқан қолыңыз ешқашан ажыралмасын. Ата-ананың алдында адал қызметін істеп,
Jora, baxtlı bol. Quvançlı günlərinin guvası ola bilərik. Baxtlı bol Jora. Baxtlı. Baxtlı bol. Baxtlı. Оля, бақты, бүгінгі тойларыңыз оң бола берсін. Күніме айтып атқан тілектерің бәрі жабат болып, келсек, жиналсақ, жақсы күнге жинала берейік ал. Бақтылы болың. Рахмет. Құрметті меймандар, олай болса, ұтыпарымыз ортамызға ұртамыз, ортамызда класының балалары, жоралары, қадырдалары, ғұрып баласы, Қазақстаннан келген достары, құрбы құрдастарына сауға сәлем, маэстро музыка, кет! Хей! Сауғаларымыз тапсыра береміз. Ендігі нәубетті сас нәубетлерге Бақтиярдың жорасы Нетбай Еркін сұраулары бойынша Қарғалпақша қосыларды дәметеміз. Шездесі Ержанбай Амангүлдің сұраулары бойынша ғанет. Бақтиярдың жорасы Нетбай Еркін. Шездесі Ержан Амангүл тойыңызбен құқылайды. Ағайын туғалар достар яғанға Қадымырым Әлі бәрше меймаларды мұрын сауғыларымызға бірші деп сәлі Қойларшы болсын Жаратқаның есіңізге ят болсын Ойна ойна жалқым ойна ордада Қалма қалма қалып қойма арқада Көз алыңа кетті қара жорғаны Аяқ қолды қимылдатсын болғаны Бақтиярдың жорасы Нетбай Еркін қала берсе шездесі Ержанбай Амангүлдің құрметіне. Қуанышқа қуанышқа ұласын Жүрегінде ұлты барлар ойнасын Кеуді ашық адам қалмас арманына Қара жылқымен шабады ордада Ойна ойна жалқым ойна ордада Қалма қалма қалып қойма арқада Көз алдыңа кетіп қара жорғаны Аяқ қолды қимылдатсай болғаны Нетбай Еркін қала берсе жездесі Ержанбай Амангүлді құрметіне Бекет ойыңызбен құтырлайды қалай Дауым етеміз қосыларымызды Наметуллаевлардың шаңырақ атына қала берсе Ажапасы Шахноза тойыңызбен құтырлайды Бәрше қарыздасыларымыздың құрметіне Трановшик Алинге шамысқа Супер абонати Самотари кати, ласкави магнати, офле, офле Супер абонати, самотари кати,
кичкентай карындашларыбызды урметтеп. Оо! Demiz hostlarımızda Bahtiyar'ın joralarının mamaşalarını hürmetine. Kala verse bayramının kurbu kurdasları jorası Tatlı Murat doyunuz kurtuklaydı. Hale Bahtiyar'ın jorasının mamaşalarının soruları boyunca. Oo! Bayramının kurbu kurdasları jorası Tatlı Murat doyunuz kurtuklaydı. Aşıklar kubayılandan, yoluktan sen kayılardan. Karay koysan kayırman, karamazsan uyraman. Durdum kaldım ayra, bakır canın ayara. Turan kulan kız yeri, şabızkan sen şayranla. Durdum kaldım ayrana, bakır canın ayara. Turan kulan kız yeri, şabızkan sen şayranla. Karışanın ayara, turan kulan kız yeri. Şabısın sen şayrana, gördüm kaldım hayrana. Karışanın ayara, turan kulan kız yeri. Şabısın sen şayrana. Hani mamaşalar yoşandız hani. Şurası Tatlı Murat'ın hürmetine. Devam edemiz hostlarımızda Bahtiyar'ın jorası ama Kalabirce jorası Ekan'ın soruları boyunca hani Toykanamızda zarif işini hostlarımızla edemiz. Yaşamız.
Bahtiyar'ın jurası Aba, kalaverse İslam toyunuzdan kutluyordu. Бұрынды қатасы Тимур тойыңызды құлайып тойғанамызда қазақша қосыларымыздан бекеміз. Белые розы терген биялана, Шатуно сүйген ол гүлдер қияланы, Менің сүйген аруым сысын раушан. Әне бұрынды қатасы Тимурдың сұрылары бойы шығар. Жанымды менің шаулаған қысым раушан, Уақытта сені бағарым қысым болсан, Өзіңе арайдым. Bağım dep karayman Şanımda menin şaumağın kısım rauşan Şalar bay bolan göz jasıp süsüm balsan Nak nesip buralgan Müsünsün gülarman Әуіргеласқырымай Баста тұрмас ай, олы жастығымай Қызыр алшын құлбырған сенсін бағын Сенсін, сенші Жаным, жанымды менің шаулаған қысым раушан Уақытта сені бағарым қысым болсан Өзіңе арайын Бағым деп қарайын Әле бұрындыға да сен бұрды құрметті Жанымды менің шаулаған қысым раушан Қамардай оған көз жасып сүтін балсан Нәп-нәсіп оралған Өзіңсің күл арман Давам етеміз қосыларымызды қоңысылардың сұраулары бойынша Венера апамыз тойыңызды құлайды қане Венера апамыздың шаңырақ атларына бәрше қоңысы қобалары ешамыз қане Жандыр жандыр жат бәрі мәңгі тұрмайды Сол өмір сәт есімде қалмайды Шудың бойында сен істедің бәр ойымда Өміт үзбедім, оппа күйдіндік Мен әстерім, сен мойнында Мен үзбедім Жаным мені тап, енді мұнда келмейсің Мен әртей қап Әле қоңыздар ешам ой Шудың бойында Сен істедің Бәр ойында Үміт үзбедің Отпа күйдіңдің Мен істедің Сен мойнында Менің іздерім Әне қоңыздар ешам ой Жандыр жандыр жат, бәрі мәңгі тұрмайды Сол өмірді сәт, есінде қалмайды Шудың бойында, сен істедің Бәрі ойында, өміт үзбеді Оппа күйгінді, мен істедім Сенің ойында, менің іздерім Devam edelim skosçularımızda Almatı'dan Süyümbay Ayıngül'dün soruları boyunca hani Алматыдан Сүйімбай Айыпүл тойыңызды құттықлайды Вечердан алмайдым, талмайдым Таңды таңға жалғайдым Кездері ай дедім Сұлу қыздар қайдасын сол баяға Сенге жайлы естелік бал ғой әлі Қайт оралма шақтар ай Жүріп болып жатқан айтты Давам етеміз қосыларымызды Алматыдан Сүйімбай
Ayıpbay Ayıngül toyunuz deyip kılaydı. Kala berse Murundu atası Timur'un hürmetine inşallah sene. Sınmaydı çantan bala şağın. İglimiz, iglimiz vakıf kasağın. Nakasa aylanı atata sarın. Keşigi dost yaralar bugün basaşa. Şundan şamala sınan düzelir. Nadanlar kurgesi kurtu düzelir. Şamallar aldığında yapsı düzelir. Keşigi kurgenemden bugün basaşa. Алматыдан інісі Шаудырбайдың сұраулары бойынша. Шаудырбай тойыңызбен құттықтайды. Алматыдан інісі Шаудырбайдың құрметіне қалай тойханамызға құттықтаулар айтамыз. Жастар бар, қосқыларымызды бітеміз. Bizim grubumuz gitmeye doğru gitti. Kalabersi Almat tanesi Şaldırmay soyunuzdan tıklaydı. Ay,
Алматыда дегенсе шалдырбайды бүргенге. Trend Vision Group жүргенің атына. Push it, push it, pull it, pull it. Shake it, miss the shake it, beat that beat, that shake it, beat. Hey, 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 devam edemiz. Hostlarımızda Berşe mamaşalarını hürmetine Ömürbay Liza toyunuz bilen kutluklaydı. Berşe toyhanamıza belge mimarlarda hani şok şok müzikalarımızda devam edemiz. Hani burunda batası Timur toyunuz bilen kutluklaydı hani. Мен бүгүн тоюмузга сасып отуруп, жумагына жете айсер келген барча той меймандарыбызга ысык шагарактын атынан Музафар тойханамыз жамаат атынан рахметлер айтабыз. Келин-келинлерибизге Музафар тойханасы администрациясы атынан Trend Fusion Group оператор жигиттерибиз Калабайда Шымбай десин шоу. Hello Defantan жигиттерин атынан бир өмүрлүк бакыт эмес, бактан жаралган тактайбыз. Келин-келинлерибизге сасып отуруп арасында өзүм ак ото төрлөрүнө чыгарып салайбызсын. Yo'g'ura yuragiga shifo bilan kelib asta-asta qadam bosar qutlug' bo'lsin kelin-kelinlar to'yning bastida qalay kutib olgan